Ал Берлинде жасыл апта атты, әлемдегі ең үлкен ауыл шаруашылық көрмелерінің бірі ашылды. Бұл жәрменкеге 66 елдің 1,5 мың фермері қатысып жатыр. Көрмеде ауыл шаруашылығы саласындағы құрал жабдықтар, өсімдік тұқымдар ұсынылды. Сонымен қатар әр елдің ұлттық тағамы әзірленді. Толығырақ Германиядағы меншікті тілшіміз Шолпан Найманбаева тарқатады. Жасыл апта әлемдегі ең көне ауыл шаруашылығы жәрменкелерінің бірі. 1926 жылдан бастап фермерлер Берлинге әлемнің түкпір-түкпірінен келуді дәстүрге айналдырған. Биыл 1500-ден аса шаруа 26 павильонда өз өнімін назарға ұсынады. Мұнда су жаңа комбайндар, жүйрік аттар және экзотикалық жеміс-жидекте бар. Ауыл шаруашылығы саласындағы үздік инновацияларды көру үшін көрмеге Қазақстаннан да делегация келді. Әрине дейімді біздің мемлекет үшін, біздің ел үшін бұл өте керек нәрселер деп ойлаймыз. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі уақытта мемлекеттік ауыл шаруашылық бағдарламасын өз елімізде енгізіп жатырмыз. Және кооперация жөнінде бірнеше жобаларымыз бар. Осы жердегі бар болған кәсіпкерлермен кездесіп, жаңа технологиялар және жаңа жетістіктерге сол біздің Қазақстандағы жұмыс істеп жүрген ауыл шаруашылығы саласындағы шаруаларға соның бәрін жеткіземіз деп сол үшін қызмет атқарып жатырмыз. Көрмеде көптеген елдің ұлттық тағамдарынан дәм татуға болады. Венгерлік гуляш, украиндық бойш, нағыз марокандық шаймен ішетін түрік пақлавасы. Бұл жерде тіпті ерекше тағамдарды да жеп көруге болады. Мысалы, неміс аспаздары қара фрикартопын, қара шыжық және қара нанды ұсынды. Шынмен де мұнда ас өте ерекше көрінеді екен. Алдымен картоптың дәмін татып көрейін. Дәмді. Қазақстандық шоколад, қымыз, алматылық апор және де өзге де отандық өнім көп замай алғашқы рет Берлиндегі жәрменкеге қойылуы мүмкін. Осы күндері Германия еліне арнайы келген мәжіліс депутаттарын айтуынша, Қазақстан міндетті түрде жасыл апта көрмесіне қатысуға жет. Себебі біздің ұсынарымыз көп. Қазақстанда бүгінгі күні шетелге шығып жатқан біздің өзіміздің өнімдеріміз көп, қазақстандық брендтер көп. Соның ішінде айта кететін болсақ, мысалы біздің қазір Қазақстанда шығып жатқан мынау көлде, өзен суларында өсетін балықтарымыз бар. Сол балықтардың 80% осы Европа елдеріне кетеді. Одан басқа біздің жаңа онымыз бар, бидайымыз бар. Солардың бәрін негізі осы көрмеге алып келіп, осы жерде көрсетуімізге болады. Ендігі жылы біз осы көрмеге қатысамыз деп үміттеміз. Жасыл апта көрмесі айдың соңына дейін жалғасады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жолы жәрменкеге келушілердің саны 500 000 асады. Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Хабар 24, Германиядан.